14 желтоқсан күні оқыған жағдай болып, осындай өрт шығып, осы отбасы бір үлкен жағдайға түсіп отыр, аға. Мен осы үйде тұратын Фазылжан Кенжебаймын. Мен осы жұмыстармен Байсеркеден келгенше осындай жағдайлар болды. Мен қазір сыртта өзім, бала шағам, көршілеріме рахмет, үйдегі бала шағамды алып шығып, Аллахым разы болсын. Рахмет сіздерге сол. Үш балаңыз бар ғой, иә? Үш ұлым бар. Үш ұлы бар. Балалар, Құдай сақтаған. Үлкені алды қаншада басы? Үлкен Міне, 5-те. 5-те, ең кішісі? Кішісі Не, ұлдар 2-де. Түсіріп қойшы. Иә, 3 жаста кішкентай ақ қана жандарым отыр. Аман есен қайта өрттен әйтеуір аман қалған, тілсіз жау ғой, Құдай сақтасын. Жолдасы. Жеңгеміз ғой мына кісі, жолдасы. Аты жөніңіз кім? Сіздің аты жөніңізді айтыңызшы. Дауысын тыңдап. Бұл көрші келіншек Айым, Кенжебайдың жолдасы. Түс уақытында осындай жағдай болды. Далада қалдық, қыс көз қалды. Түк қалмай жанып кетті. Құрметті халайық, көмектеріңіз болса, қол ұшын созсаңыздар. Иә, көп түсірсе көл, көп түкірсе көл деген өтір. Көршілер жүгіріп келіп қайта өшіріп үлгерген, балалар үйден шығып үлгерген қайта. Түтін шығып жатқан, балалардың жылап жатқанын көріп, жүгіріп шығып, осылай енді балаларды шығарып үлгердік. Қайта балалар аман есен. Оның үйден не істеуге ешқандай ол мүмкін болмады, ол үйді алып қалуға. Баллон жарылмаған қайта, баллонды алып үлгерген көршілерге рахмет. Баллондарды алып шықтық.